Кітап білім бұлағы. Елімізде екінші рет кітап тайым жалпы республикалық кітап фестивалі өтті. Шараға мұрындық болған еліміздің ұлттық академиялық кітапханасы. Бас-аяғы 12 сағатқа созылған фестивальға тек Астана қаласы бойынша ондаған мың оқырман қатысқан. Елордадағы тілшіміз тарқатсын. Кітап тайым. Астанадағы ұлттық академиялық кітапхана алды құжынаған халық. Шараның салтанат ташылуына жиналған зиялы қауыммен арнайы қонаққа шақырылған елшілер әлем бойынша кітап оқырмандарын саны азайып келе жатқанын айтты. Оқитын көз ашық ұлтқа айналудың жолдары жайлы ойларымен бөлісті. Қазір кітап оқу мәдениеті кемшіне оқып бара жатқан уақытта осындай шараларды көбірек өткізген дұрыс қой деп өз басым есептеймін. Және жас ұрпақ рухты болу үшін, ойына ұлттық намысты сіңіру үшін, көп жүйеге кең болу үшін, парасатты, яғни президентіміз айтып отыр жүрген толық адам, адал азамат деген ұғымдарға сай болу үшін осындай кітап әлеміне бойсын күтіп, рухани нәр алып, жан жағынан кемел адам болып шығуы өте маңызды. Сондықтан бұл шараға ұйымдастырушыларды, қатысушыларды осы мерекеменен, кітап мерекесімен құттықтаймын. Фестиваль аясында кітаптардың көрме жәрменкелері, автограф сессия, жаңа кітаптар таныстырылымы ұйымдастырылды. Оқырмандар таңдаулы туындылармен қауышып, сүйікті авторлардан қолтаңба алды. Аясында буккроссинг, кітапхана түні, жұлдыз бен кітапханаға жол, әдеби интеллектуалды ойындар, кітапханаға жазылу акциялары өтті. Кітап оқуды насихаттауды жалпы кітапханашыларға ғана артық қоюға болмайды. Бұл сіз бен біз бүкіл қоғам болып кірісетін дүние оқитын ұлтқа айналу үшін үздіксіз осындай дүниелер жасалу керек. Және қазір кітап оқу керек, ол пайдалы деген пафос өтпейді. Осылай көрсету керек, осындай алаң беру керек. Міне кітабың, міне авторың, міне жаңа кітабың, міне оқырманың деген алаң. Белгілі жазушы баспагер ғалым Санжар Керімбай оқырман азайып барады дегенмен келіспейді. Оның айтуынша қазіргі оқырман талабынан шығатын кітап аз. Отбасы хрестоматиясы баспасы тығырықтан жол тапқан. Ұлттық құндылықтарға негізделген кітаптар баспадан шықпай жатып сатылуда. Біз қазір мысалы кітаптарды шығарып сатып үлгере алмай отырмыз. Мысалы алдыңызда тұрған қабылсынама құдай білсін мына нешінші тираж екен. Қуыскеуде шыққанына 2000 тиражбен 7-ақ күн болды, бітті. Ең соңғы 5-6 тираж несін қазір 5-еуін ба лентаға алып қалдым мысалға. Менде мың сұрақ та сондай жетпей жатыр қайтаға. Ал әлдиден эпосқа дейін ол рекорд. Мысалы 10 жылдың ішінде 300 мыңнан асып кеткен. Салт дәстүр сөйлейді де 10 жылдың ішінде 300 мыңнан асып кеткен. Оның бәрін кім алып жатыр? Оның бәрін осы құндылықтың қадіріне жететін атасының әжесінің әңгімесін есіне түсіре алатын көкірегінде сәулесі бар интеллектуал ата-аналар алып жатыр. Еліміздегі кітап қоры жайлы аз кем ақпар. Қазақстанда 112 миллионнан аса кітап қоры бар. Оның 28 миллионы қазақ тілінде болса, қалғаны орыс, ағылшын, француз, неміс және қытай тілдерінде. Бастысы кітапханаға келушілердің дені жастар екені қуантады. Данияр Болысбекұлы, Эльмира Леспекқызы, Жетісу арнасы үшін Астанадан.